Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасының көрермендері, қайырлы кеш. Қазспорт арнасының тікелей эфирінде футболдан Олимпиад Қазақстан чемпионатының 14-ші тур қарсаңындағы матч. Бүгін біз енді жалпы жаңа ғана доп-тода бағдарламасында барлық ойындарды талдап өттік. Ендіше сол ойындардың ішінде ең бір тартысы, ең бір қызықты ойын ол Мақтаарал және Ақтөбе командалары арасында өтеді. Бұл екі команда арасындағы 13-ші турдағы ойын ерекше бір қызықты сәттерге толы өтті. Аккуратно, быстро отправляют мяч они в переднюю линию, в линию атаки. Ньягбо будет бить по-видимому и рядом со штангой пролетает мяч. Неплохо. Отсюда может даже пробить, в принципе, Шамко. Видемон, Видемон, тамаша, енді бұл жолы қателеспеу керек, бірақ та сәл қиыс кетті қазір Видемон. Бірінші ойында дәл осы позициядан 100% гол соғатын мүмкіндікті құр жіберіп алған Уго. Не бұл жолда, Видемон. Қорғаушыдан Юденковтан жақсы тартып алып топты, бірақ бұл Юденков еркін бір шабуыл жасауына, соққы жасауына мүмкіндік берген жоқ, иықпен қақпалап. Сөйтіп Видемон да бұл жерден қақпадан сәл қиыстау жіберді. Әуелете пас, және өте қауіпті сәт мынау. Жерге допты баса ұрған Чарльстан. Сәл болмағанда гол соғып кете жаздады, не қарайық. Секу Думбияның пасы. Жерге баса ұрмай, негіз голға жақын болды. Бұлай да орындаған дұрыс та шығар бәлкім. Бірақ тігінен тура қақпаның саны қалған кезде. Тіпті енді Андрей Филиппович те командадан кетпейді. Бойдан асыруға бола ма? Гол, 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 гол! Жаңыл Ұшпай! Бір билейтіні бар еді. Тоқтардың Жаңыл Ұшпай міне есеп ашты бұл ойында. Бірден өл Мақтаарал жарады. Сөз жоқ. Қарымта шабуыл қалай керемет отымды пайдаланып кетті. Бір гол айналдырып жүрген еді негізі. Бакателдің қақпасын жағана Чарльстың басымен ұрды. Ал мына жерде Жаңыл Шпай терді бір сүртіп тастады. Шып-шып терді маңдайдағы. Міне бірден өл Мақтаарал екінші ойын қатарынан Ақтөбенің қақпасына гол соқты. Шынымен де ыңғайсыз қарсылас. Жаңыл Шпай осыған дейін қай ойында гол соққан тіпті ұмытып та қалады екенсің, бірақ та енді Жаңыл Шпайдың бір голы бар. Бір голы бар, ол анау 5-ші турда болған. Қазір міне 14-ші турда екінші голын соғып отыр. Тамаша, қақпашы да қалды жолда, қорғаушы да қалды жолда, қайдан шыға келді Тоқтар. Жаңыл Шпай жаңылыспады бұл жерде. Отработал только что. Получилось у Элдера Сантана. Это быстрая атака. Уго Видемон под правый убирает, пробрасывает мимо одного. Но тут второй подоспел. Это Руслан Юденков. Чуть сбил темп. Ну а движущийся по направлению к своим воротам футболисты успели сыграть. Скидка. Удар и гол. 1-1. Раичкович забивает. Милош. Стандарт приходит на помощь Ақтөбе. Отличная подача от Уго Видемона. Отборолся Элдер Сантана. Оказался абсолютно один на дальней штанге Раичкович. Милош долго думать не стал. И пробил под перекладину. Давайте посмотрим. Вот она подача Видемона. Сантана один. Это получилась скидка. Да, и Раичкович безупречно пробивает с такого угла. Бьет высоко. Бьет неудобно для Ромеро Петяна, которого он еще и поймал на движении. И 1-1 таким образом. Стандарт значительно упрощает задачу теперь Ақтөбе. Но так бы во втором тайме приходилось бы отыгрывать 2, а то и больше. Мақтаарал, который атакует очень остро. Что проспали. Кто вообще в конце концов должен был играть с Раичковичем, вообще непонятно. Жаңыл Шпай, который был на дальней. Ситуацию
эту изменил. Сантана направо. Ньянгбо может сейчас Актобе и второй закатить. Ньянгбо, Франк Андерсон будет направо играть. Нет, он сохраняет мяч. Разворачивается, играет на Кенесова. Арман в штрафной площади. Видимо, он пробивает и попадает. Видимо, на дальнюю. И удар есть, но выше и мимо. Актобе тоже может действовать, как Махтарал. Классно здесь пробросил мяч Видимон. И отдавай пас. Ньянгбо. Гол. 2-1 Актобе. Исбуратов сейчас на связи с Гаузером. Не было ли там офсайда? Вот он вопрос. Ньянгбо, автор забитого гола. Но все сделал, конечно же, Уго Видимон. Однако опять первый пас, давайте отметим. Нам вновь показывают уже самый конец этого эпизода. Сама передача на Ньянгбо. Да, острый угол. Тяжело было Айрапетян обыграть. Как так получилось, что Чарльз Дос Сантос не дотянулся и не вынес мяч, я не очень понимаю. Да, вот здесь. Неаккуратно действую, просто даже не зацепил мяч. Вот с этого ракурса уже все становится ясно. Был и не близок к этому центральный защитник Махтаарала. Лишь в подкате ему оставалось бросаться. И здесь он тоже опоздал. 2-1. Актобе. Пайрус. Алстан соққы. Және Пайрус да күтпеген жерден біне. Соңына дейін көруіміз керек еді. Бас пен соққы. Маңдайшадан биік кетті топ. Разбег Видимона и перекладина. Она именно что спасает Махтаарал. Видимон пробил классно. Неплохо прыгнул и Арам Айрапетян, но навряд ли бы он выручил. Альбек Касым қазір қақпашын шатастыра жастады жоқ жерден. Әптен тұрып қатыреді. Және бұл жерде ойын аяқталды. Ойын аяқталды. Есеп. Ақтөбенің пайдасына Элдер Сантана бұл жерде кімге және не үшін ренжіп жатыр. Есеп 2-1. Ақтөбе командасы 3 ұпайға ие болды. Және бұл жеңістен кейін Ақтөбе қоржындағы ұпайын тағы да Шупайға көбейтті. Ал Махтаарал болса, бұл матчта өкінішке қарай жеңіліп қалды. Әдемі келе жатыр еді Махтаарал. Үш ойын жеңілмей, бірақ мына төртінші ойында Ақтөбеге жол беріп қойды. Сөйтіп олар 12-ші орында қала береді. Ал Ақтөбе 3-ші орында 28 ұпай бар. Және әлі де Ордабасыдан қалып келеді Астана екеуінен. Дегенмен алда әлі ойындар жеткілікті. Екінші айналым енді ғана басталды.